Сәлем баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үй жағдайында картошка фри пісіретін боламыз. Видеоның соңына дейін қарап менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ең алдымен картоптарды жуып тазалап, үлкенде ұзындау осындай бөліктерге бөліп турап аламыз. Қатты майда етіп жібермеңіздер, езіліп кетеді, үлкендеу бола бергені жақсы. Енді турап алған картоптарды сумен 2-3 рет жақсылап жуып тастаймыз, аппақ болып крахмалдар шығып кететін болады. Сосын үстіне тұз салып, мұздай су құйып, 10-15 минутқа сол суда қалдырамыз. 10-15 минут тұрған картоптарды суын төгіп, сүлгінің үстіне барлығын жайып шығамыз. Үстінен тағы да басқа сүлгімен, не болмаса салфетканың көмегімен сүртіп құртып аламыз. Құрыған картоптарды табаққа салып, үстінен тұз, крахмал салып, жақсылап араластырып аламыз. Крахмалдары барлық жеріне тию керек. Енді картоптарды табаға көбірек май құйып, аз-аздан салып қуырып аламыз. Қатты отта қуырамыз, қыздар. Жай отта қуыруға болмайды, жұмсап кетуі мүмкін. Сондықтан қатты отта аз-аздан салып қуырып алатын боламыз. Қатты қызартырасыздар ма, не болмаса сарылау етіп қуырып аласыздар ма, ол өздеріңіздің еріктеріңізге қарай. Бір-біріне жабыспайтын, өте әдемі, дәмді болып шығады. Осы рецептпен жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып кетуді ұмытпаңыздар.